5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарының басталуына 18 күн қалды. Дүбірлі дода Астанада 8-13 қыркүйек аралығында өтеді. Оған 89 елден спортшылар қатысады. 97 медаль сарапқа салынады. Көшпенділер ойындарының ашылуы Астана Арена стадионында жабылу салтанаты Қазанат ипподромында өтеді. Жарыс кестесіне тоқталсақ, 1-ші күні Жамбатудың венгер стилі бойынша іріктеу кезеңі мен финалдық сайыстар болады. 9-ші қыркүйекте көкпардан іріктеу басталады. Аударыспақтан 60-70-80 келілердегі спортшылар мықтын анықтайды. Дәл осы күні Жамбатудың Корей стилі бойынша да жеңпаздар белгілі болады. Бұдан бөлек дәстүрлі садағату, қазақ күресі, мас рестлинг, кураж бойынша да жүлделер сарапқа салынады. Асығату, тоғызқұмалақ, көкбөрі сынды спорт түрлерінен іріктеу жарыстар өтеді. Ойындарды Қазақстан және Қазспорт телеарналары тікелей эфирде көрсетеді.